Сәлеметсіздер ме, құрметті 10-шы сынып оқушылары. Бүгін бізде Қазақ әдебиеті пәнінен Парасат, пайымы бөлімі бойынша жиынтық бағалау. Біз сіздермен оқып танысқан шығармалар: Айгүл Кемелбаеваның Шашты әңгімесі, Талап Сұлтанбековтің Көшпелі алтын ғылыми фантастикалық әңгімесі. Бүгінгі жиынтық бағалау жұмысымыз Айгүл Кемелбаеваның Шашты әңгімесі бойынша болмақ. Оқу мақсаты: әдеби шығармаға сюжеттік композициялық талдау жасау арқылы идеялық мазмұнын түсіну, шығармадағы көркемдегіш құралдардың орны мен қызметін талдау. Бағалау критерийлері: шығарманың сюжеттік құрылымы арқылы идеясын анықтайды, көркемдегіш құралдардың қолданылуын түсіндіреді. Бірінші тапсырма бойынша сіздер Айгүл Кемелбаеваның Шашты әңгімесінің сюжеттік құрылымын көрсетесіз, яғни сюжеттік құрылымына талдау жасайсыздар. Екінші тапсырмада Шашты әңгімесінің идеясына талдау жасап, өз ойыңызбен байланыстырасыз. Бұл жерде 3-4 сөйлеммен жеткізсеңіздер жеткілікті. Үшінші тапсырма сіздерге үзінді беріліп отыр. Осы үзіндіде қолданылған көркемдегіш құралдарға сызба арқылы талдау жүргізесіздер. Бірінші, мен сіздерге үзіндіні оқып берейін. Тасқұл шал айтқан сөзі қарғадай кенжебектің көкейінде байыздап қалсын деп сыпыра жыраудай түптен толғады. Құлпейістің кенжесі өз елінен тоналған қалың жылқыны бағуға жегілді. Түрікпендер жылқы мен баланы әуелде мықтап күзетті. Ата жамбай жылқысын 60 жыл бойы үзбей бағатын кәрі қазақтың қасына қарғадай ұлды қосып берген. Жылқышы шалдың жанынан екелі қалмайтын ақ төс қос төбеті бар. Жыл 12 ай өткенде кенжебек жылқышы ата бір күні бай үйінен таңдаулы құлындарға беретін түйе сүті құйылған мест әкелгенде көзі шырақтай жанып алағызып келгенін бірден ұқты. Түрікпен мен қыпшақ тойында көшпелі салт бойынша ат шаптырып балуан күрестіреді. Бәйгеге үйір мен жылқы, сан бас түйе, тай тұяқ күміс тігіледі. Атажан бай елінде болатын үлкен той, ат бәйгеге қос тұлпарын қосу үшін ат белгілігі сыннан өткен қарт қазаққа баптауды бұйырған екен. Жылқышы иесінің небір жүйрік атын талай мәрте жаратып, олжа салып жүргеніне алғаш рет жүрегі атқақтап өлердей қуанды. Бұрын бәйгеден ат озса, бай ризашылығын жомарттықпен білдіргенде селт етпеуші еді. Құланның қасуына мылтықтың басуы, бұл құдайдың бұйрығы, әруақ жебеді деп таси сөйледі тасқұл. Шал анадан қайта туғандай күрт өзгеріп, құшырлана сала берді. Тұйық судай тұнжырап тұратын шегір көзіне от толып, жасынша жарқ етті. Бала қарт жылқышының оқыс өзгерген мынау мінезін әсіре ат құмарлығынан деп ұққан. Енді сіздер осы үзіндідегі көркемдегіш құралдарды бірінші бағанаға жазасыздар. Үзіндіден мысал келтіресіздер. Қолдану мақсатын жазасыздар. Құрметті оқушылар, жиынтық бағалау жұмысын жазу барысында міндетті түрде дескрипторларға сүйеніңіздер. Бірінші тапсырма бойынша әңгіменің басталуын анықтай алғандарыңызға бір ұпай, байланысын анықтағандарыңызға бір ұпай, шиеленісін таба алғандарыңызға бір ұпай, шарықтау шегін анықтағандарыңызға бір ұпай, оқиғаның шешімін таба алғандарыңызға бір ұпай беріледі. Екінші тапсырма бойынша әңгіменің идеясына талдау жасай алғандарыңызға бір ұпай, өз ойларыңызбен байланыстыра алғандарыңызға бір ұпай беріледі. Үшінші тапсырма бойынша үзіндідегі көркемдегіш құралдарды анықтай алғандарыңызға бір ұпай, көркемдегіш құралдардың түрлерін ажырата алғандарыңызға бір ұпай, көркемдегіш құралдардың қолданылу мақсатын
түсіндіре алғандарыңызға бір ұпай аласыздар. Барлық ұпай саны 10. Құрметті оқушылар, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Сау болыңыздар!